Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Шах. Короче, в общем, достар, превьюдан көріп жатқан шығарсыңдар, біз Ледиға жесткий пранк жасадық. В общем, короче, қараңдар, мен ол пранкты кеше сағат 5-те мен YouTube аккаунтын данный парольдарын ауыстырдым, и маған бүгін сағат 12-де жазып жатыр ғой. Қазір не болды, бәрін көретін боласыздар. Ал ендеше видеомызға кеттік. Алло. Алло, Все, айтер. Болды ма? Иә, келдім. Уже? Да. Короче, мен саған звондағанда жаңа ғана, короче, мен өз аккаунтыма кіре алмай отыр едім. Қай? Леди FF бар ғой, сен ашып берген. Қай аккаунт? Леди FF, сен ашып берген, Леди Ботик деп. А, иә, сол аккаунтқа монетизация қосылды ма? Оны взлом жасап тұр деймін. Қумаш. Короче, кіре алмай тұрмын, прикинь, қарасам, пароль. Сен жоқ, сен пароль ауыстырдың ғой, дұрыс па? Иә. Сол кезде қандай пароль қойдың? Есімде сол қазір, короче, восстановить еттім, короче, жаңа ғана. Вот. А, номерін қойдың ба? Восстановить еттім, кірдім. Номер қалай? Жоқ, восстановить еттің ба полностью? Полностью дегенде, бұрынғы паролімді жаздым, сосын новый пароль создать ет деді, сосын создать еттім, кіргізді. Енді оны защитить ету керек қой, все таки тағы ашады ғой. Жоқ, сен былай істе, қара, пока не поздно. Сен бар ғой, основной YouTube каналың бар ғой, соның бәрін данныйын ауыстырып жібер, двухэтапқа қой. Основной, да? Тикток, ноутбугыңда, ПК-да не бар, ішін бәрін ауыстыр. Қазір сен через аккаунт бәрін бұзып алуы мүмкін. Сен ол аккаунтты YouTube, ТикТок еш жерде палить етпедің ба логинді? Қалай сонда? Логин. Аккаунтпен. Логинді ешкім көрмеді ғой да? Білмеймін. Алло. Қай логин, не логин? Логин бар ғой, логин. Сен двухэтапқа бәрін қоса алдың ба ана аккаунтқа? Жоқ, екінші аккаунтқа. Иә. Жоқ, қоспадым. Бәрін қоссай тез. Қазір Тез. қосайын ба? И основной аккаунтың бар ғой, Free Fire основной. Иә. Соны тоже бәрін ауыстыр. Основной каналда ма? Основной канал бәрін ауыстырмасаң, қазір сенікі бұзады қайта. Отвечаю, барлық компьютеріңде не бар, бәрін бұзып алуы мүмкін, если инфо болса. Да. Да, барлығын двухэтап қоясың, короче. Тупо двухэтапқа қойсам болды, тиісе алмайды да? Безопасность қою керек саған полностью. Сосын, короче, безопасность қойсаң, все найс болады, по идее. Сен, главное, восстановить етіп алдың ғой, аккаунт сенде ғой да? Да, менде. Вот, видео салайын десем, сол кіре алмай қалдым жаңа. Енді видео салып жатырмын қайтадан дұрыстап. Аха, главное. Қалай взломать етеді сонда менің аккаунтымды ол? Білмеймін. Сен, главное, пароль бәрін сенде болса болды. Главный бар ғой, қазір пока не поздно, восстановить не істемесең, қазір сен бұзуы мүмкін қайтадан, түсіндің ба? Все. Любой нәрсемен қоясың. Соткамен можно? Қай жаққа кіреді? Соткамен істей саламын. Соткамен істесең, безопасно кіріп, безопасность ауыстыру фигня, бірақ бар ғой, қазір бір минут күте тұршы. Или может, сен, походу, сен просто не істей бе, ол бұзбады, значит, оны. Жатыр наушник. Естіп жатсың ба? Иә. Походу, сен бұзбады просто. Бұзбады. Просто баг болып қалған ғой, сен анау күні ауыстырдың ғой. Иә. Сол баг болуы мүмкін. Надеюсь, солай, а то қорқамын мен, біреу нетсе. Аналар пока не поздно не істеу керек қой деймін, походу. Короче, кіріп жатырмын ноутбукпен, потом кәдімгідей. Е, жоқ, болды ғой, главное, аккаунт сенде ғой, енді ешкім бұза алмайды, по идее. Дальше как басатын еді? Данныйын бәрін ауыстыр, безопасность. Қай жаққа кіреді, ё-моё? Безопасностьқа кір. Безопасность, сейчас. Ауысып жатсың ба? Сейчас, стоп, қайтадан шығарып жіберді, қайтадан кіремін. Жоқ, шығарып жіберді. Міне, осы моментта шығарып жіберді деген моментте мен екінші телефонмен қайтадан восстановить етіп, тағы да пароль ауыстырдым. Қазір дальше көреміз, қараңыздар. Основной бәрін қойып алшы, серьезно айтамын, қазір, блин, проблема шығады тағы. Основнойда и так двухэтапка тұр ғой. А, двухэтапка тұр ма? ВК, МК бәрін данный ауыстырмасаң, через сол аккаунт арқылы, сохраненный нәрселер арқылы барлық нәрсені бұзуы мүмкін, түсіндің ба? Қалай? И прикинь, кіре алмай тұрмын. Атырауда ма? Иә, ноутбукта. Сен жоқ, ол Жаңағы. Помнишь, бір күні сен саған берген кезде сен номер тіркедің ба соған? А, білмеймін, есімде жоқ. Номер А, вроде. тіркесең, смело восстановить етіп аласың. Да. Не помню. Маған данный Есімде берші. тұрғанда, бірақ сен айттың ғой, бір номерге қаншама нетуге болады. Иә, Сол иә. кезде вроде өзімдікін жаздым. Забыли пароль дейінші қайтадан, ёпта, что, блядь. Ой, бля. Сенікі ма Xiaomi деген? Менде Виво. Міне, осы моментте менде екінші Redmi телефон болған. Сол моментте мен аккаунтты восстановить еткізбедім, нетті бастым. Қазір дальше көретін боламыз. Почему Xiaomi? Міне, менде тұр екі аккаунтым. Қазір жіберемін скрин. Эти. Мына WhatsApp қара, скрин жібер. Осы моментта мен екінші телефонымнан скрин жібердім ол қызға, а бірінші телефон бар екенін білмейді еще. Қазір дальше көретін боламыз. Қумаш. Пароль был изменен менее час назад. Сен ауыстырдың ғой енді бір сағат бұрын. Білемін ғой. Енді Мен сол сол немен кірмей тұрамын. Қандай пароль жаздың, сонымен кірсе енді, тупить етпей. Сонымен кірмей тұр, білмеймін. Сейчас. Бля, что за бред? Уже леди қорқуға бастап жатыр, көріп жатсыңдар. Короче, қазір дальше көреміз. Не, главное, анау тиктоктарың бәрі нормально болса болды. Просто ол бір бұзды ма сен, если оны бұз, какой моментте бұзады? Просто сен бір жерде палить етіп қойсаң бір данныйларды, сол жерде бұзуы мүмкін. Былай ешкім бұза алмайды. Ешкімге данный бермедің ғой да? Вообще. Все, болды, изи. Қазір восстановить етіп аласың. Значит, просто багтар болып жатыр вроде. Сен ана күні пароль ауыстырдың, қайтадан ауысып кетті. Значит, менде мына жаңа телефонда вообще данный жоқ, даже логин Сен білмеймін. Жазып тұрмын дұрыс, по идее, но дұрыс емес деп тұр. Неге? Забыли пароль, қайтадан істеймін ба? Забыл парольмен істеп көр. Xiaomi дейді. Уведомление отправлено на устройство Xiaomi. Осы моментта менің екінші телефоныма хат келді, типа аккаунт восстановить етіп жатыр, да или нет деп. Сол кезде мен нетті басып жібердім. Қазір дальше көреміз. Бұл кімдікі? А, Білмеймін, менде Виво. Прикинь, вы нажали нет дейді. Мынаны ұрсын деші. Мынаны ұрсын. Значит, сенікін бұзды. Не қыл, номер жаздың ба? Если номер жазсаң, восстановить можно. Так. Қалай? Уже леди кәдімгідей қорқуға басталды енді. Короче, қызық басталды. Дальше қазір көреміз. Номер мен никак қой, другой способ дейінші. Вот. Другой способ деп көр. А, так. Вы можете изменить пароль, поскольку уже входили в аккаунт на этом устройстве. Сохраните пароль. Очень быстро. Так, короче, маған айтып тұр. Осы ПК мен кірдім ғой енді сол аккаунтқа, поэтому саған восстановить можно деп қайтадан новый пароль жазып жатыр. Прикинь. Тағы ма? Жазса енді. Так, қазір. Міне, осы моментте леди, короче, восстановить етіп алады, короче, аккаунтын. Сосын тағы мен барып, тағы бұзып аламын да. Қазір дальше көреміз. Тұрдың ба? Так, проверка безопасности. Безопасностьқа қояйын деп жатырмын. Безопасностьқа тез, тез, тез нелер қой, өзіңнің номерларыңды тез, тез, тез қой. Онан басқа бірдеме біреудікі тұр. Өзімдікіне ауыстырмайын ба? М? 7138 деген кімдікі? Все, а жоқ, сенікін 02. Короче, менің ол екінші номерім болған, мен екінші номерді тіркеп қойғам. Қазір дальше көреміз. Динас! Телефонды жалғадым, неттім. Номеріңді жаздың ба? Иә. Восстановить. Адрес электронной почты жазайын ба? Адрес электронной почты, өзіңнің почтаңды тез, тез, тез жаз ғой. Любой бір почта қоя сал, любой бір почта бар шығар, басқа почта. Жоқ. Сенде жоқ па? Жоқ, менде өзімнің нелерім ғой, основной аккаунттарым. Тык, тык, тык. Сейчас. Маманкіне кіріп көрейінші, маманкіне жаза саламын, если что. Маманың адресін қой, бәрін істе. Данный қой, қойдың ба данный? Екеуі де, иә. Екеуін де қойдым. Маған болса. Короче, тағы да восстановить етті, мен тағы да бұзып алдым. Қазір тағы реакциясын көреміз. Забыли пароль. Почтаға келеді депті. Иә, почтаға келеді. Почтада келді. Кодты жаз. Восстановить доступ к аккаунту. Е, короче, леди, бұл саған пранк, дым реакцияң жоқ қой, е мое. Қазір диктофонда отырмын, телефонда жүрмін. Мен, білесің ба, данныйны кеше сағат 5-те ауыстырдым. Сен бүгін көріп жатрсың ғой. Кеше сағат 5-те ауыстырдым. Ойлашы, сені күтіп жатырмын осы, қашан звондайды маған деп. Бля, жоқ, жындысың ба? Блин, болмайды ғой олай шутить. Дым реакцияң жоқ қой. Конечно. Дым реакцияң жоқ қой, ема. Мен уже 10 минут істеймін енді. Диктофонда отырмын мына жерде. Спокойно енді. Ойлашы, кеше сағат 5-те видео түсіріп қойып, видео түсіріп ауыстырамын ғой, типа уже менде превью бәрі дайын бар ғой, уже жасатып қойғанмын, пранк жасаймын деп. Дым реакцияң жоқ қой, прикинь, ема. Мен мына жерде екі рет екінші телефонмен бастан етемін, пароль ауыстырамын, қайтадан бастан етемін, пароль ауыстырамын. Короче, бұл саған пранк болған. Короче, ютубқа привет де. Ерегесің, еба. Жесткий пранк болды, по идее, иә, өтті ғой. Блин, вообще не ожидала, серьезно, вообще. Мен жаңа айттым ғой саған, 5 минуттан кейін келемін, жылқы байлап келейін деп. Екінші телефонды тауып келемін ғой, чтобы диктофон жазуға. В общем, короче, все, болды диктофон. В общем, короче, ледиға пранк жасадық. Пранк ұнады деген ойдамын. Тағы кімге пранк жасайық? Давайте коммент жазып кетіңдер. В общем, келесі кімге пранк жасаймыз, коммент жазыңдар. Сіздермен болған мен, Шах. Всем салам алейкум.